Қайырлы күн, құрметті студенттер. Мен Тұрғар Айсәуле, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының ерікті студентімін. Бүгін біз сіздермен қашықтықта оқыту бағдарламасы бойынша қолданатын платформамен танысатын боламыз. Яғни, HATOONS платформасы. Әрбір оқытушы әрбір студентке белгілі бір уақыт аралығында тапсырмалар жіберіп отырады. Соған сай, әрбір студент өз тапсырмасын уақытылы өткізу қажет. Тапсырманы орындап біткен студентке баға қойылады. Бағаларды жинау пунктінен көре аламыз. Сонымен қатар, жіберген тапсырмаларда түсініксіз мәліметтерді оқытушыдан оқу аудиториясы чат арқылы байланысқа шығарамыз. Барлықтарыңызға сәлем. Мен Құсан Айгерім. Келесі платформа Zoom платформасы. Яғни осы платформа арқылы студенттер өздерінің дәріс уақыттарында оқытушыларының жіберген сілтемесі немесе индикаторлық номері арқылы олармен байланысқа түсе алады. Яғни бұл Zoom программасы бізге оқытушыларымызбен байланыс жасауға, оларға сұрақ қоюға өте қолайлы. Және осы Zoom программасы арқылы жиналыстарды өткізуімізге болады. Қайырлы күн, құрметті студенттер. Менің есімім Қанатбек Жерсерқызы, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының ерікті студенті болып табыламын. Ендігі кезекте біз WhatsApp және почта платформасы жайында айтатын боламыз. WhatsApp платформасы группа ашып, оқытушымен тапсырмаларды талқыға салу өте қолайлы платформа. Ал почта керекті документтерді, мәліметтерді бір-бірімізбен бөлісудің және де сөз тапсырмаларды өткізудің өте тиімді жолы болып табылады. Назарларыңызға үлкен рахмет.